Сәлем, достар! Бүгін бізде National Tourism Awards 2019. Осы шара осыменен екінші рет өткізілейін деп жатыр. Да, действительно, сегодня в Нур-Султане проходит вторая торжественная церемония награждения национальной премии National Tourism Awards 2019. Мероприятие собрало около 500 гостей из разных уголков страны. Осы шараның қыры мен сырын сіздерге біз көрсетеміз. Кеттік! Ұлттық жүлде екінші рет өткізіліп жатыр. Және де осы саланың кәсіби қоғамдастығы мен атқарушы билігі, үкіметтік емес ұйымдар және мүдделі тараптар арасындағы сұхбат үшін дәстүрлі алаңға айналды. Ұлттық жүлде марапатына туроператорлар, қызмет көрсету мен ойын-сауық индустриясының өкілдері, үкіметтік емес ұйымдар, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері мен блогерлер қатысады. Ұлттық жүлдесінің басты мақсаты Қазақстанды мықты туристік бағыт ретінде дамыту және туристерге көрсетілген қызметтер деңгейін арттыру. Айырмашылығы ауқымдылығында және өткізілу ерекшелігінде. Біз жылды қорытындылай келе осындай бейресми іс-шараны өткізуді жөн көрдік. Туризм саласының үздіктерін осындай шарада басын қосу мамандарға да жақсы шабыт сыйлайды. Және әр маман өз саласында ұлттық жүлденің мүсіншесін алуға талпынатын болады. Сондықтан әр жыл соңында туристік сала мамандары әдемі киімдерін киіп, бір жерде жиналып, өздерінің жетістіктерімен бөлісуі керек. Қазақстандық туризм бұл не? Экотуризм, этнотуризм және өте үлкен мәдени туризм. Айтыңызшы, еліміздегі сіздің ең көп баратын және ерекше ұнайтын үш туристік жеріңіз қандай? Түркістан, Алматы таулары және Алакөл. Көрдіңіздер ме, достар? Қандай керемет, қандай әдемі, оның барлығы сіздер үшін. Жігіттер, жігіттер, тұра тұрыңдаршы, жігіттер. Ассалаумағалейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ? Бас гитара. Бас гитара дейді. Бізді нағыз қазақ бас гитарист. Дұрыс, сегіз қырлы, бір сырлы біздің қазақтың жігіттері бүгінгі концертте өзінің өнерін салмақшы. Ендеше, көңіл күйлеріңіз қалай? Керемет, жақсы. О, нағыз қазақ домбыра келді. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет. Сіз жалпы туристік салаға қалай қарайсыз? Өзіңіздің көз қарасыңыз қандай? Өте керемет. Шетелге барғанша, одан көрі өзіміздің туристік қаншама әдемі көрсететін жерлеріміз бар. Соны шетелдік адамдарға насихаттап, соны ары қарай дамытсақ, шетелге шығудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сондықтан да туризм тек өркендей берсін, соны ғана тілейміз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Басты, все хорошо. Мадияға, ассалаумағалейкум, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, көңіл күйдің бәрі өте тамаша. Қазір осындай бір концертке келдік. Өз өнерімізді көрсетпекшіміз. Қазақстанның туризмі деген кезде ойыңызға келетін бірінші үш сөз. Көл, сай, Бурабай. Көл, сай, Бурабай, сосын және де Семей, Семейдегі тарбақтай. Оқиғалық туризмді дамыту идеясы туризм экономикасы үшін өте маңызды. Бұл жұмыс орындарын құруды, көптеген қызметтердің дамуын синтездейтін ерекше сала. Сондықтан оқиғалық туристік жобаларын қолдауға ерекше назар аудару керек. Қазақ туризм оқиғалы туризмді дамытуға басты назар аударады. Осы аталымдағы жобалар жайлы не айтасыз? Біз ұйымдастыратын жобалардан бөлек бүгінгі таңда еліміздің әр өңірі өз жерінің туристік әлеуетін көтеру үшін көптеген оқиғалы іс-шараларды ұйымдастыруда. Осылайша, әр өңір өз жерін өркендетуде және туристерді көбірек тартуда оқиғалы туризм бойынша көптеген жобаларды іске асырып келе жатыр. Бұл популяризацияның белгісі ме? Біз елімізге туристерді тек қана биік таулармен, әсем табиғатпен тартпаймыз. Сондай-ақ, біз оқиғалы іс-шараларды ұйымдастырып, туристерді іс-шаралардың басты қатысушысы ете аламыз. Бұл туристерді тартуда да ерекше мәнге ие. Осы оқиғалы іс-шаралардың арқасында еліміздегі туризм жоғарғы қарқынмен дамиды. Бұл тренд
әлем бойынша кең қарқынмен дамуда. Болашақта Қазақстан осындай оқиғалы іс-шаралар жобаларының орталықтарының біріне айналады деген ойдамын. Оқиғалық туризмді дамыту идеясы туризм экономикасы үшін өте маңызды. Бұл жұмыс орындарын құруды, көптеген қызметтердің дамуын синтездейтін ерекше сала. Сондықтан оқиғалық туристік жобаларды қолдауға ерекше назар аудару керек. Осы іс-шараның басты мақсаты тартымды туристік орталық ретінде Қазақстанның имиджін қалыптастыру, сондай-ақ туристерге деген көрсетілетін қызметтердің сапасын арттыру. Қыздар, алдыңғы жылғы премиядан биылғы жылғы премияның айырмашылығы? Айырмашылығы көп. Ол ең біріншіден келген адам саны. Былтыр бізде 200 шамасында болса, биылда біз 500-ден астам адам күтудеміз. Және де осы марапаттау номинация дейміз, оларында өзгерісі бар. Тағы да бір қосымша қосылды. Өзгерісі негізі көп. Бұл жерде негізгі біздің мақсатымыз біздің ішкі туризмді дамыту, көпшілікке тарату туризмді қызықты ету қазақ халқына дегенде біздің қазақстандықтарға осы туризм саласында жұмыс істейтін іскерлерге әрине. Екінші кезеңде ең жақсы жобалар саланың дамуы мен өркендеуін қолдайтын қазақстандықтар арасында анықта ашық онлайн дауыс беру әдісімен анықталды. Екінші кезеңнің қорытындысы бойынша әр аталым бойынша 3 үміткер финалға шықты. Сіздердің алдарыңызда үздік шипажай номинациясының жеңімпазы Қайрат ағамыз, оқ жетпес емдеу сауықтыру кешені. Үлкен рахмет. Жаңа өздеріңіз көргенде осы номинацияның басталатын алдында біз номинант есебінде кірген болатын біз. Міне бүгін осындай үлкен марапатқа ие болып, Қазақстанның ең үздік шипажайын атағының алып жатырмыз. Әрине, бұл мен біз тоқтап қалмауымыз керек, біз осы жақындаған айта кетейін. Европадағы өткен Германияда қаласында Қазақстаннан ең бірінші болып, Орта Азияда европейский стандарттың барып алып келген болатынбыз. Соның жалғасы бүгін міне жаңа жыл қарсаңында, Қазақстан Республикасының тәуелсіздік мерекелерін қарсаңында осында ең үлкен үздік, қысқаша айтқанда, осы туризм саласын және шипажай саласындағы биылғы жылымызды өте жақсы аяқтап отырмыз деген өзімізге баға беріп отырмыз. Ұлттық жүлденің басты құндылығы диалог құру мен тәжірибе алмасу мақсатында туризм индустриясын және оған байланысты барлық салаларды біріктіру идеясы болды. Міне, керемет, адами қарым-қатынас пен пікір алмасу. Жеңімпаздар 10 негізгі және 5 қосымша аталымдар бойынша анықталды. Жылдың үздік туристік компаниясы Лимон Кизе туристік компаниясы. Үздік гид экскурсия жүргізушісі Сергей Дрозд. 5-ші санаттағы үздік қонақ үй Астана Мариот Отель. 4-ші санаттағы үздік қонақ үй Гринвич Отель. 3-ші санаттағы үздік қонақ үй Парк Инбу Рэдисон Астана. Үздік шипажай Оқ жетпес емдеу сауықтыру кешені. Балалар мен жас өспірімде туризмі бойынша жыл жобасы Ұлы Дала скауттары қоғамдық бірлестігі. Туризмді насихаттаудың үздік жобасы Дархан Дала жобасы мен Хабар 24 телеарнасы. Туризм туралы үздік блогы Сенің шығыс Қазақстанның туризм туралы анықтамалық Әсем Орсаева. Оқиғалық туризм бойынша үздік жоба Ұлы Дала марафоны жобасы мен Тенгри Ультра компаниясы. Қазақстан туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы және ұлттық компанияның серіктестері жариялаған ұлттық жүлде 2019 арнайы аталымдарын жеңіп алған компаниялар. Қазақстанның туризмін дамытуға қосқан үлесі үшін Түгелбай Бекбергенов.
туризмді дамыту бойынша үздік медиа ресурс Қазақ ТВ. Қолөнерді дамытуға қосқан үлесі үшін Айжан Беккулова. Ең үздік жасампаз блогер Сәкен Кагаров. Туризм саласындағы жыл меценаты Сергей Спицын. Менің қасымда ең үздік туристік компания номинациясының чемпионы, жеңімпазы Алмас мырза. Yeah, Лимон кезет компаниясы. Неге Лимон кезет деп аталды? Сол жайлы айтып берсеңіз. Енді ол оңай, лим деген шексіздік, он деген ол қосу. Яғни шексіздікті қосу, тоқтамаймыз деген сөз. Бұл жеңіс, алғашқы жеңіс. Демек, алда үлкен жеңістер болады деген. Қазақстандық туризм деген кезде біздің ең бірінші Лимон кезеттің бірінші маршруты ол Шарын шатқалы болатын. Сондықтан маған Қазақстан туризм деген кезде Шарын шатқалы көзіме елестейді. Екінші, бұл біздің сан шегі жоқ, шегарасыз әсем таулар мен жерлер. Бұл біздің Құдай берген бақытымыз. Соны аялап, ең бастысы туризмде жүргеннен кейін біз тазалықты сақтау керекпіз. Соны айтқым келеді. Жеңімпаздардың есімдері жылдың басты мәдени оқиғасына айналған марапаттау рәсімінде салтанатты түрде жарияланды. National Tourism Awards 2019 ұлттық жүлдесіне қатысушылардың барлығы дерлік үшін әдемі және есте қаларлық елеулі жайт болды. Екінші жыл қатарынан өз аталымдарында танымал көшбасшы болған компаниялар бағалы ұлттық жүлдемен, яғни Қазақстанға әлемнің әр түкпірінен келген қонақтар үшін әдемі де жайлы туризмнің аумағы болуға ұмтылысын бейнелейтін алтын мүсінше табыс етілді. Ұлттық жүлденің басты жолдауы туризмді дамыту, әр қазақстандықтың ісіне айналуы тиіс. Күн сайын отанымыздың дамуы мен гүлденуіне әр қайсымыз үлес қосудамыз. Тағы бір айта кетерлігі, National Tourism Awards 2019 ұлттық жүлдесі кәсіби қауымдастықтың дамуына және ішкі туризм нарығындағы негізгі ойыншылардың бәсекеге қабілеттілігіне елеулі ынталандыру болды. Ұлттық жүлдені Қазақстан Республикасы Мәдениет және Спорт министрлігінің қолдауымен Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы ұйымдастырды. Я, достар, осыменен National Tourism Awards 2019 байқауы бізде аяқталды. Бүкіл номинанттар, жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар шыққан номинанттарымыз бізде өзінің сыйлықтарын алды. Және де сіздермен біз келесі кездескенше, келесі жылы одан да үлкен номинацияда сіздермен жолыққанда дұрыс көрдік. Сау, саламат, достар!